Нормально ғой, Бәріңе иә? сәлем, достар! Сіздермен болған мен, КМС KZ, және Өзін. Бүгін біз сіздермен вот біз скин ауыстырдық. Міне, Крейзи, көрсетіп жібер скинді. Вот. Біз сізге бүгін сіздермен Майнкрафт түсіретін боламыз. Алдын жолы біз раньше түсіргенбіз, жалығып кеттім. Удалить етейін ба деп отырмын да соны. Ей, жарайды, ештеңе етпес. Отыра берсін, келесі серия потом түсіреміз оны. Алмаздың бәрін тығып қойып. Бағана біреу грифтеттік, короче. Мен ғой. Грифт емес енді былай. Өзі бастады. Өзі бастады да, потом жай мен өзіне ответ беріп, потом жылады да, админ. Админ бізге тиісе бастады. Еще админ өлтіріп тастады ғой. Жоқ, админ. Админ. Креатив Админ қой. Сиырға айналып кетті, бізді ұра бастады, потом Маған несі не қойсам, питомец ма десем. КМС KZ екен, мындан өзіне ответ берді. Пкны пкны бар ғой, кесін. Мә, приват жоқ мына үйде. Ал. Е, приват жоқ. Қалай сонда? Е, давай тупо тастайық. БЛФ. П ой, БЛФ ТП. Кифін бет қалай еді? А? Кф. БЛФ ТП и Крейз 07. Да, не звонок етсеші. А, міне, не болды? Қарасайшы, мына үй приватта жоқ. Қайдан тауып алдың үй? Жаңа келе жатамыз, жай тек өзі сындырып қаламын. Сервер қозғалды ма деп маған сындырсам, блок шығады. Бля, кожный бір нәрсе бар екен. Не? Бірдеңкені алып алайық, че-то, че-то. Не аламыз, что там бұны? Білмеймін оны. Жай ғана сындырып кетейік, қызық қой сындырып кетсең сындықтарын. Бірақ біз грифер емеспіз, просто өздері бағана бастаған. Өздері тиіседі, біз оларға. Гриф етіп. Өзіміз. Біз қандай гриф етеміз? Ғана. Бастар істемейді, өздері бастады. Кете салмайсың ба? Кешір, ей, грифер қойшы. Ой, ой. Жағып жібергенсің ғой грифер. Ала, алты яблоко дейді мынандайдан. Йо. Қайсысын жейтінін білмей қалдым ғой. Мен досым совсем бұндай емес, анандай неше еді, мен айтқанда, короче. Видео түсіргенде бұндай емес, мен досым басқа. Просто сондай солай еститін тексеріп көрдім өзім. Дауысым қаттырақ шыға ма? Компьютер Өз дауыс естіп қалпыңа тұрған шығарсыздар. ба, не? Қараңыздар. Міне, естіп тұрған шығарсыздар. Папи дом дейді. Сосын мен ақырын басам, бұны өзі қатты естіледі, сондай клавиатура тупойский. Настройкасын жасай алмай қойдым ба. Дейді. Ойбай, ойбай. Так. Мә, қаншама адам біреу. Мен что-то не жасадым ба? Ат. Ат. Ат деймін, ат. Е, біз, е, біздің үй жақта біреу жүр. Давай қазір. Сен екенсің ғой. Жоқ, е? Қойшы, Иә. бір жерде. Қойын қойма ма? Дос, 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 дос. Ал. Не, не, не. А, тозақ жасадың ба? Жоқ, ой, мынаған не жетпейді. Ол сен үйің қасына істеймін. Тез тез клан көмекеш. Игілік кім? Крази 07. Кімнің? Крази 07. Ай, Бірақ енді критикасы былай игілік дейміз. Атын критикасы. Міне, тозақтың формасын істедім, енді болып керек. Қайдасың? Сен үйің қасындамын. Е, сен. Біз, менің үйім. Е, сен, нең қайда, секретный бір нәрсе жасадым дедің ғой? А, Тегі көзге көрінді. бергелі. Ой, білем, ана астына Тарам, бастасың. Нәрсе тарам. айттың ғой. Тура бұрынғы не ғой, копия ғой. Тозақ жасасыш. Красавчик, зачаров. Бля, зачаровать ете алмайсың, ана сынып ұят болса. Ой, ана қатеміз. Кеттік, тозақ жасайық осы жерге, дос, бір жеріне. Е, давай осы жер. Мен қазір қоймай деймін де. Ана жерді тоже сындырып тастаймын. Не заттар бар екен осында? Ё. Е, обсидиан сынбайды ғой. Короче, үйге барып саламын. Бізге не керек еді? Күрек. Күрек нөл ғой, ё. Мына жерде тек күрек бөлмейтін сияқты ғой. Ух, әкел. Е, астына сыймай қалады. Давай далаға ма? Или үйдің ішіне. Жоқ. Е, мен крышада істеймін. Тозақты жынысы ма, мында істе, досым, міне. Жауып тастайсың, алдын жауып тастайсың. Жете ма десеші, неше блоктан тұрады өзі? А, алып таста оны. Давай. Неше блоктан тұрады, дос? Тозақ. Жетпей қалады бізде. Бәрібір менде алмазды кирка бар шығар бізде. Қайтадан. Бар, не, сындырып келші, ана обсидиан ұзақ болып. Қайда алмазды кирка? Саған бердім ғой. А, үйге қойшы кирка тогда. Қайда? А, мына жақта емес. Бақылап тұрса. А, міне, таптым. Жасадым. Не болды? Аш үй. Ай. Кетші, мына крипер. Арттан қалайын. Бәле, мына сындырған өзі ұзақ қой. Сен білесің ба неше блоктан тұратынын? Білемін. Еба, мынау. Обсидиан бірінші рет сындырып тұрғандаймын. Сындырайын ба? Жоқ, ей, мынаны сындырма. Мына астын сындырдым. Бірле. Сындырмаса, қойып қой. Жарайды. Лақтырдым ғой так. А, беріп қойдың ғой. Енді, блин, жетпей қалады бізде. Сындыр мынаны. А? Қайсыны? Мен неше блоктан тұратынын білесің бе? Білемін, әлі көп керек. Давай сенің үйдің қасына істей салайық. Кетші, жынсың ба? Осы сенің үйіңде. Қай жерін сындырамыз, дос? Міне, осы үстіндегі үшеу, екеуін сындыр, болды. Міне, мен сындырып жатырмын ғой сол. А. Нешін сындырып жатсың? Енді дұрыс болмай қалды. Е, сен, тоқташы, мен қазір творческий кіріп үйреніп көремін. Жоқ, мен білем, әкеші, мен білем жат. А. Міне, мынау керек. Жетті ма, жеткен жоқ па? Біреу, екеу, үшеу, төртеу керек, төртеу. Жетті ма? Жоқ, Бәле! төртеу керек, дос. Қазір Админ сенің үйіңе ашып бар. көрейік. Өз үйіңе бар. Ау, Өз үйіңе бар. біздің Иә, сол жерде сындырайық. Қай үйіміз? Менде енді сындыру жоқ қой. Жоқ, ей, міне. Қойып қойдың ғой мына жақта. Мына па? М? Жынысы ма, онда приват жоқ. Не үшін құрып баратсың? Давай, бала, жаман екен, ұзақ сынап. Ва, шешемен. Ё-мой, бәсе, немен тез бардық қой. Көрейік. Сынғанын айтсашы, ё. Он сал. Последний қалды, дос. Оған секіріп қояйық. Болды ма? Иә. Потом аламыз мынаның бәрін. Давай, кеттік. Жүрсей. Так, қайда ол? Не үстінде ол? Болды. Зажигалка дей ма, бір бәле керек. What? Shop. Ей, тоқта. Бізде кремень бар ғой. А? Бізде кремень бар ғой. Кремень. А, бар ма, не? Болу керек қой, енді үстінде үсті жоқ қой, толып тұр еді ғой. Бля, бля, анау өлтіріп тастады, тупой. Смайк. Сені ма? Смайк қой біреу, нені өлтіріп тастады. Ой. Жоқ, жоқ сияқты ғой, кремень ғой, кремень. Өлтіріп? Өлтіріп тастады мен криперді. А, Смайк. біреу. Е, заттар жоғалып жатыр что-то сам. Да, репорт қоюға болады екен. Қалай Жоқ қой. сам? Жоқ қой. Гравий сындырайық енді, гравий. Варп шоптан көре берейін бе? Warp Мен қазір шоп, шоп деп жазсай же. Шоп Көрейін деп да, ол, бар ма екен? Шоп де. Шоп. Шоп емес пе? Жай шоп дейсіз. Шоп. А, міне. 700 монетка, сенде 700 теңге бар ма? 550 теңге бар. Маған бер. Ей, атын қой, Crazy. 550. Жібердім. Болды, келді. Қайтадан 550 деп тұр, жыны ма? Білем, білем, money деп жүрсің. Или баланс, или money. Болды, алдым. Енді бізге темір керек. Не керек? Темір. Мынаны көрдің ба? Менде железо бар. Жоқ, ол. Кеттік. Қойдым ғой, е, е. Жоқ, ол бәріміздікі, просто админдар ақтарған кезде А. шықты ғой. Жаңа бағана айттым ғой. Ей, жарып өткізді. Е, че-то менде не бар? Жасасашы енді. Темір қайда? А? Темір. Темір? Е. Менің үйімде бар ғой железо, похож. Төрт, тоғыз железо бар сенің үйінде, атак. Атак. Сенің үйінде тоғыз железо бар. Бәсе, айттым ғой. Әкел, әкел, әкел. Тоқта, пісіру керек оны. А, Мә, тоқта, үйге пісірейін. Пісіретін жер жасаған жақсы болды ғой. Астында бар еді. Кетей, болды, жандырып жатырмын, қазір күтейік біреу. Біреу дайын болады қазір. Ей, тоғыз опыт бар, неге қарап тұр? Ей, мына жақ немене ашып қойғансың? Қайсы? Жап, мына жақ жап. Жоқ, просто ұзаққа жеймін ғой. Тоқта. Заебал, кетші. Кетші, жыңғыр типа криперді. Екеу, екеу шыға келді ғой бірге. Бұл алдында жүр, кеттік. Жоқ, ей, екеу. Қанша керек зажигалка үшін? Кеттік. Жетеді ғой зажигалкаға. Ей, міне тұр ғой ол. Не? А. Просто бізге дайындап тастадым деген ғой. Жасадың ба? Жоқ. Ей, мен өзім істеші. Мына, не қылыппын? Не мынау? Жасай алмайсың ба? Ұмытып қалыппын мен. Ей, мынау не мынау? Заебал, звондап жатыр маған. Жек көремін осы. Жасадым, болды. Стоп қойшы. Опять айтамын, жігітше айтамын. Доки или мистер Никто. Жасадым! Тоқта, ей, мен Жасадым! жақпа. Е, Енді не? қазақсың ба? Баста. 550 қазақ тарихы мазақта. Ешқашан да өз тілінде. Баста видеомды. Жүре. Е, мынау. Мынау деген шығады. Есік жауып жүр, шартым. Чувак. Бастадың ба? Кіріп көрейік па? Бісміллә. Үй, Давай, давай. Ай. тауып кеттім мен. Ё-моё, қайдан жоқ? Ё-моё. Алмазик жүр, дос. Мына жақта алмаз. Қаштым, қаштым, кір, кір, кір. One, two, three, four, иди на. Мына жақта ё-моё. Ё-моё, өліп қалдым мен анда. Залма, залма. Жарайды, достар. Біз осымен видеоны аяқтаймыз. Бәріне сәлем. Сіздермен болған мен КМС KZ және Резин 7. бәріңе бай-бай.